Қаз Азот 50 жылдан астам уақыт бойы ауыл шаруашылығына қажет минералды тыңайтқыштар өндіреді. Компанияның негізгі міндеті елге және қоғамға пайдасын тигізу. Экспорттың логистикалық желісі үнемі кеңейеді. Заманауи технологиялар мен өнімнің жоғарғы сапасы. Бұл Қаз Азот. Армысыздар, құрметті көрермен, бас ақпараттық арнаның тікелей эфирінде бүгінгі күннің қорытынды жаңалықтары. Студияда Динара Кунафина. Алда көретіндеріңіз. Амнистия аясында 1000 адам бостандыққа шығады, жазасын өтеп жатқан жемқорлар рақымшылыққа іліге ме? Міндет көп, маман аз, еліміздің бірқатар аймағында дәрігерлер жетіспейді. Нан да, ән де жоқ. Ауғанстандағы ахуал күн өткен сайын күрделеніп барады. Елімізде медицина қызметкерлері тапшы. Мемлекеттік емханаларға жалпы тәжірибелік дәрігерлер мен мейірбикелер жетіспей жатыр. Әсіресе үлкен шаһарларда бұл қызметтің жалақысы аз, жұмыс жүктемесі көп дейді мамандар. Тақырыпты тілші тарқатсын. Өзге өңірді бұлай қойғанда елорданың өзінде дәрігер тапшы. Қазірдің өзінде 268 маман жетіспейді. Әсіресе педиатр, терапевт, жалпы тәжірибелік дәрігердің орны бос тұр. Медициналық оқу ордасын бітірген жас мамандардың көбі мемлекеттік емхананың жүктемесінің көптігіне шыдамай кетіп қалады екен. Себебі бір дәрігердің мойнында алдына келген науқасты қараумен қатар мобильдік топпен шақыртуға шығу міндеті тұр. Пандемия басталғалы бұл жүктеме екі есе артқан. Айлығы шайлығына жетпей жүрген маманның баспана мәселесі тағы бар. Бас шаһардың денсаулық сақтау басқармасы бұл мәселені біртіндеп шешеміз деп отыр. Қазір 3 ауданда жас мамандарға жатақхана құрылысы басталды. Да, действительно, к сожалению. Қазір емхана басшыларымен жас мамандарды тарту жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Баспана мәселесін шешуге қатысты түрлі тұрғын үй бағдарламаларына қатысуға мүмкіндік жасалады. Еліміздегі ипотекалық несие арқылы денсаулық сақтау саласы қызметкерлеріне биыл 82 пәтер бөлінді. Қазір 3 ауданда жас мамандарға арнайы жатақхана құрылысы басталды. Ал медициналық маман дайырлайтын университеттер оқуын тамамдап, диплом алған мамандарға дұрыс жағдай жасалмайды деп отыр. Әсіресе мейірбикелердің мәртебесі көлеңкеде қалып қояды. Мысалы, Қарағанды облысында бүгінде зейнет жасына жақындаған мамандардың орнына резиденттер дайырланып жатыр. Ал жылына 1000-ға жуық дәрігер оқытатын медициналық университетте тек 100-ден астам ғана мейірбике дайырланады екен. Это специалист сестринского дела с высшим образованием. То есть это... Жоғары білімді мейірбикелер аз. Қоғам тіпті ондай мамандықтың бар екенін біле бермейді. Оған арнайы гранттар бөлінген. Қоғамдық денсаулықты сақтау саласында да мамандар жетпейді. Оны пандемия анық көрсетті. Себебі дәстүрлі түрде бәрі әйтеуір дәрігер болғысы келеді. Бірақ қазір дәрігерлердің жұмысын жеңілдету үшін медбикелерге де орасан зор жауапкершілік артылып жатыр. Сондай-ақ фармацевттер де жетіспейді. Қазір бұл салада 105 адам ғана оқып жатыр. Бұл әрине нарықтағы қажеттілікті өтеуге жеткіліксіз. Дәрігер тапшылығы жағынан Қостанай облысы бірінші орында тұр. Онда 350 ақ халатты қажет. Ал мамандар дәрігерге әлеуметтік жағдай жасалса, мәселе шешіледі деп отыр. Айнур Қуатқызы, Хабар 24. Осы Қостанай облысының әсіресе ауылда аймақтарында медицина қызметкерлері тапшы. Өңірдегі әрбір 3-ші дәрігер зейнет жасына таяп қалған. Олардың орнын басатын кадр жоқ. Қанша жағдай жасағанмен жас мамандар ауылға келмейді. Келсе де тұрақтамайды дейді Жетіқара аудандық ауруханасының басшылары. Бас аяғы облыстағы денсаулық сақтау мекемелеріне 350-ден астам дәрігер қажет. Ресеймен шекаралас Тасыбай ауылы дәрігерге жармай отыр. Бас ауырып балтыры сыздағандар 80 шақырым қашықтағы Жітіқараға баруға мәжбүр. Ал кардиолог дәрігерді сонау облыс орталығына дейін іздеп барады. Маман жетіспейді біз жақта. Дәрігерлер, кардиолог деген дәрігерлер, тағы дәрігерлер, терапевт деген дәрігерлер жетіспейді. Сол себептен біз ауданнан қаттап өтіп, Лесоковка дейтін қалаға барамыз, Рудныйға барамыз, Қостанай дейтін қалаға барамыз, өзіміздің орталық облыстық центрге. Жетіқара аудандық ауруханасында тіркеуде тұрған 40 мыңдай адамға 56 дәрігер қызмет көрсетеді. Емдеу мекемесінде әсіресе орта буын медицина мамандары тапшы. Кадровый дефицит. Дәргерлер құрамын зерделейтін болсақ, 37 адам жетіспейді. Одан қалды 44 орта буын маманы қажет. Медбике мен фельдшерлерінде орны бос. Уролог, көз дәрігері, трансфузиолог сияқты мамандар да бұрыннан жоқ. Олардың орнында зейнет жасқа таяп қалған кадрлар отыр. Ал жастар келгеннің өзінде аздап тәжірибе жинап, басқа жерге кете барады. Молодые специалисты после интернатуры. Бізге интернатура, резидентураны бітірген жас мамандар келеді, бірақ ұсақ тұрақтамайды, уақытша жұмыс істеп, ірі қалаларға кетіп қалады. Әрине, бұған біз ешқандай шара жасай алмаймыз. Араға 10 жыл салып, биыл Жітіқарада эндокринолог маманы пайда болды. Павлодар облысының тумасы Айдан Әлмағамбетова резидентураны бітіріп, осында келіпті. Осы саланың дәрігері жоқтығының салдарынан аудан бойынша қант диабетіне шалдыққандар көбейген. Было много пациентов. Қостанайға барып, сондағы эндокринологтан кеңес алуға көбінің жағдайы болмаған. Олар өздігінен сонау алыс жерге бара алмайды. Қазір маған келеді. Аурудың алдын алу бойынша кеңес беріп, ем-дом жасаймын. Жергілікті билік жас мамандарды көтермеақы және пәтерлермен барынша тартуға тырысып жатыр. Қазірдің өзінде медицина кадрлар үшін 20-ға жуық баспана берілді. Приобретаем жилье. Бізге келетін жас мамандарға бар жағдай жасауға талпынамыз. Соңғы 3 жылда 7 пәтер дәргерлердің қарамағына өтті. Биыл тағы үйлер сатып алып, аудандық аурухананың құзыретіне беруді жоспарлаймыз. Жалпы облыста 70-тен астам сала бойынша 358 дәрігер жетіспейді. Келер жылы бұл көрсеткіші айтарлықтай азаятын түрі бар. Медициналық оқу орындарынан 120 маман келеді деген жоспар бар. Данияр Сұлтанұлы, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24. Дәргер тапшылығы Атырау облысында да байқалады. Қазір аймақта 300-ден аса маманның орны бос тұр. Әсіресе кардиолог, анестезиолог, реаниматор, педиатр, эндокринолог, акушер-гинеколог, уролог, пульмонолог пен инфекционист сияқты салалық дәргерлер жетіспейді. Соның салдарынан жұмыс деп жүрген қызметкерлердің жүктемесі артқан. Олар қазір науқастарды кесте бойынша қабылдауға мәжбүр. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз жалғастырсын. Тілек Қабыл Қосынбаевтың жүрегінің сыр бергені 10 жылға жуықтапты. Алайда асқынған дерт бой бермей 2017 жыл жүрегін операция жасатқан. Енді арнайы қондырғымен жүретін науқас үнемі дәрігерлердің бақылауында болу керек. Алайда өңірде кардиологтардың тапшылығынан кезекті емшараны көп күтіп қалады екен. 2 апта бұрын жазылдым, 2-ға түстім, содан кейін бүгін мына дәрігердің қарауына келіп тұрмын. Кезегіміз бүгін келіп енді. Кішкене дәрігер тағы да қосса деген тілегіміз бар. Мысалы, біз аралап көрген нөмірі 5-ші емханада 24 дәрігердің жұмысын 17 маман атқарып жүр. Егер аталған емхана қамтитын ауданда 40-тан астам тұрғын бар екенін ескерсек, ол жеткіліксіз. Сондай-ақ көптеген дәрігер кадр тапшылығынан 2-3 емхананың ортасында жүреді. Ол өз кезегінде емдеу сапасына әсер ететіні даусыз. Өзіміздің кардиологиялық пациенттерге тиісті көңіл бөлінбей қалып жатқан жағдайлар бар, потому что олар после операция реабилитация уақыттары кейде өткізілмей қалады. Бізде, допустим, кардиолог только до обеда 4 сағат қарайды, 4 сағатта нагрузка өте көп. 17 адам плюс 10 адам, где-то 30 шақты адам қараймыз, плюс ол сағатта УЗИ оқып үлгереміз, ЭКГ расшифровка жасайды, бәрін бір адам жасайды. Мен декретке кеткен уақытта, мен отпускеге кеткен уақытта орнымда ешқандай адам қалмайды. Атырауда орта буынды медицина қызметкерлеріне сұраныс жоғары. Өңірдің медициналық колледжді тамамдаған жастар мемлекеттік мекемелерге келгісі жоқ. Себебі жұмысы көп, жалақысы мардымсыз. Бір жалпы тәжірибелік учаскеде 3 мейірбекеден болу керек. Патронаж медсестрасы бар, 2 манағы акушер мен баланы қарайтын мейірбеке. Соның 2 мейірбекеден отырады, яғни 1 мейірбеке жетіспейді деген сөз. Сондықтан бізде де 24-30-ға жуық мейірбеке жетіспейді. Бүгінде облыста анестезиолог, реаниматор, педиатр, эндокринолог секілді мамандар тапшы. Бұл мәселе әсіресе алыс аудандарда аса өткір. Осыған орай 2 жылдан бері жергілікті билік облыс әкімінің грантын белгілеп, жас мамандарды дайындауды қолға алды. Биыл 70 студент осындай грант иеленді. Алайда олар оқу бітіріп келгенше жағдайдың түзелетін түрі жоқ. Арыстанбек Кенже, Амантай Матинов, Жандос Рахматуллин, Хабар 24, Атырау. Алматы 24-ші қазаннан бері коронавирустың таралуы бойынша сары аймақта. Мегаполисте дерт жұқтыру дерегі 1,5 есе, ал өлім-жітім 1,6 есе төмендеді. Дегенмен премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов шаһар басшылығына COVID-19-бен маусымдық тұмауға қарсы вакциналау қарқынын арттыруды тапсырды. Әсіресе жоғары оқу орындары басшылығының назары осы мәселеге аударылды. Алматылық студенттерді вакциналау қазір 57%-ті құрап отыр. Ведомствоаралық комиссияның көш көшпелі отырысында қалада коронавирусқа қарсы екпенің бірінші компоненті 996 000 адамға салынған айтылды. Сондай-ақ екінші компонент алғандар саны да осы шамада, яғни 930 000-нан аса. Алматыда екпе салатын 137 арнайы орын бар. Қазір сол жерлерде Pfizer вакцинасын қабылдауға дайындық жүргізіліп жатыр. Енді жаһаннан бірер ақпар. Грекия билігі коронавирусқа қарсы екпе салдырмаған тұрғындар үшін шектеу шараларын күшейтеді. Енді вакцина қабылдамаған мемлекеттік және жекеменшік сектор қызметкерлері аптасына 2 рет ПТР тест тапсырып отыруға міндеттеледі. Кері жағдайда жұмыстан шеттетіледі. Тест шығындарын қызметкер өз қалтасынан төлейді. Одан бөлек екпе салдырмаған тұрғындар енді сауда орталықтары, банк, ойын-сауық мекемелері мен сән салондарына да кіре алмайды. Тиісті талапқа бағынбаған мекемеге 5 000 евро айыппұл салынып, 10 күнге қызметі тоқтатылады. Биліктің мұндай шаралар қабылдауы бекер емес, өйткені қазір Эллада елінде эпидахуал өршіп тұр. Жансақтау бөлімінде түсіп жатқандар 80%-тен астамы вакцина қабылдамаған азаматтар. Қытайда да коронавирус қайта өршіп, кейінгі тәулікте мұнда 100-ге жуық жаңа дерек расталды. Көрші елде эпидахуал қазанның ортасынан бері нашарлап барады. Оқиғалардың дені солтүстік өңірлерде тіркелген. Алайда қатаң шектеу шараларына қарамастан індеттің таралу ауқымы кеңейіп барады. Ел астанасы Бейжіңде кейінгі тәулікте вирус жұқтырудың 8 жаңа дерегі расталды. Бұл соңғы 9,5 айдағы ең жоғары көрсеткіш. Осы ретте қала тұрғындарына басқа өңірлерге сапар шекпеуге, үйлену тойлары секілді ірі шараларды өткізбеуге кеңес берілді. Халықтың әрі бері қатынауын шектеу үшін Бейжің әуежайларындағы ішкі рейстердің жартысынан асамы кейінге шегерілді. Әлемде коронавирустан кісі өлімінің көрсеткіші 2% шамасында. Бізге оны 0,5%-ке дейін жеткізу керек. Яғни бұл сан тұмаудың өлім көрсеткішіне дейін төмендеуі тиіс. Ал ол вакциналау деңгейін арттыру арқасында мүмкін болады. Айта кетейік, Қытайда екпенің қажетті 2 дозасын алғандар саны 1 миллиардтан асады. Таяуда мұнда жасы 3-тен асқан бүлдіршіндерге де препарат қабылдауға рұқсат етілді. Талиптердің билік басына келгеніне 3 айдай уақыт өтсе де, елдегі ахуал әлі де оңалар емес. Керісінше, халықтың әл ауқаты күн өткен сайын нашарлап барады. Ирак және Ливан лаңкестік ұйымының тоқтаусыз шабуылы да онсыз да қиын-қыстау кезеңді бастан өткеріп отырған ауған халқына соққы үстіне соққы болып тиіп жатыр. Әзірге Талибан қозғалысы үйіп төгіп берген уәдесін орындамады. Тақырыпта тілшіміз жалғастырады. Қираған қоршау, оқ іздері қалған қақпа. Кабулдағы әскери госпиталь аумағының қазіргі көрінісі осындай. Бүгін талиптер ауруханаға келген әр азаматты жіті тексеріп жатыр, өйткені кеше дәл осы емхананың алдында бір адам өз-өзін жарып жүрген еді. Кейін тағы бір жарылыс болды. Сол екі арада Ирак және Ливан лаңкестік тобы тұтқиылдан шабуыл жасады. Салдарынан 25 адам көз жұмып, 50 шақтысы жарақат алды. Чипсы дайындап отырғанымда күтпеген жерден жарылыс болды. Абдырап қалдым. Қашып бара жатқанымда жарықшақтан жарақат алған баланы көрдім. Ал бүгін талиптер ауруханаға шабуылдаған 4 содырдың көзін жойғаны жөніндегі бейне жазбаны жариялады. Қозғалыс мүшелерінің айтуынша, арнайы жасақ тікұшақпен ғимарат үстіне түсіп, лаңкестердің ауруханаға кіруіне жол бермеген. Бәрі кіреберісте немесе аулада өлтірілген. Операция бар жоғы 15 минутқа созылыпты. Десе де, бейне жазбаның қаншалықты шынайы болғанын журналистер анықтай алмаған. Осындай шабуыл бірінші рет болып отыр. Әдетте мұндайды исламға қарсы шыққандар ұйымдастырады. Бұл Кабулға ғана қатысты емес. Өңірлерде де шабуылдар жасалып жатады. Мешіт пен мектептерге лаңкестік әрекеттер ұйымдастырылады. Ал бүгін міне олар ауруханаға басып кірмек болды. Талиптердің билікке келгеніне 3 айдай уақыт болды. Содан бері ауған халқының жағдайы жақсарар түрі жоқ. Керісінше, көбі аш құрсақ. Бұл аздай ел басына төнген қауіп саны көбейіп барады. Мәселен, өткен демалыс күндері Нанғархар провинциясында талиптер тойда жүрген жұртқа оқ жаудырды. Салдарынан 2 адам қаза тауып, 10 шақтысы жарақат алды. Талибан мүшелеріне той кезінде музыканың ойнауы ұнамаған. Кейінірек осы оқиғаға қатысты ақпарат және мәдениет министрінің орынбасары Твиттердегі парақшасында шабуылдаушылар Талибан атынан әрекет етті, бірақ оны жеке мүдделер үшін жасады деп жазды. Талибан қозғалса, Ауғанстанда билік басына келгелі жергілікті жұрттың жағдайы қиындап кеткені сөзсіз. Әсіресе әнші бишілерге ауыр тиіп тұр қазір. Себебі көп жұлдыз үшін гастроль қиялға, ал сияқы арманға айналған. Концерт беру тәтті түстей көрінеді дейді әнші музыканттар. Айтуларынша, Талибан той-думанға шектеу қойғалы өнермен нәпақа тауып жүрген өнерпаздар мүлдем табыссыз қалған. Содан көптеген отбасы қиналып отыр екен. Алдыңғы билік кезінде аптасына 4 концерттен өткізіп тұратынбыз. Әр кеш үшін 30.000 афганиден алатынбыз. Ал қазіргі билік бізді мұндай мүмкіндіктен айырып отыр. Ән айтуға болмайды. Салдарынан табыс та жоқ. Отбасымызды асырау қиынға соқты. Осыған байланысты Талибанды ән музыкаға рұқсат беруге шақырамыз. Талиптер берген уәделерін бірінен соң бірін бұзып келеді. Ауғанстан Ислам әмірлігінің басшылары музыканттарға тиіспейміз деген еді. Тарихи мұралардың сақталатынын да айтқан болатын, бірақ іспен сөздің арасы тым алшақ болып шықты. Жуырда Талибан өкілдері Бамьян провинциясындағы алып Будда мүсіндерін толығымен қиратып тастады. Ол үшін бірнеше апта бойы жарылғыш заттар қолданылған. Қозғалыс өкілдерінің айтуынша мүсіндер елдің діни ұстанымдарына қайшы келеді. Айта кетейін, 6 ғасырға тән тарихи ескерткіштер ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мәдени мұра тізімінде болатын. Ел жаңалықтарына оралайық. Бүгінде жазасын өтеп жатқан 1000 адам бостандыққа шығады. Қоғамға бұдан бұлай қауіп төндірмейтін қылмыскерлерге рақымшылық жасалмақ. Бүгін парламент мәжілісінде тиісті заң жобасының қорытынды оқылымы болды. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай қолға алынған шара аясында әйелдер, егде жастағы ер азаматтар мен кәмелет жасына толмағандардың жазасын жеңілдету қарастырылған. Ал парамен ұсталған азаматтарға рақымшылық жасала ма? Әріптесім Бақыт Топтаеваның материалынан білейік. Рақымшылық туралы заң жобасы теріс қылығы үшін немесе онша ауыр емес, сондай-ақ ауырлығы орташа қылмысы үшін істі болғандардың жазасын жеңілдетіп, кейбірін тіпті босатуды көздейді. Мұндай рақымшылық 1000 адамға жасалады. Пробацияда тұрған 11.000-нан астам қылмыскердің жазасы жеңілдесе, тағы 1294 адамның жазасын өтеу мерзімі қысқарады. Үстінен тергеу ісі енді басталған 1674 азамат қылмыстық жауапкершіліктен мүлде босатылуы мүмкін. Жалпы елімізде 34.000 азамат қазір түзету мекемелерінде жазасын өтеп жатыр. Рақымшылық ардагерлерге, кәмелетке толмағандарға, жас үлкендерге, бірінші және екінші топтағы мүгедектерге, сондай қоғамға қауіп төндірмейтін адамдарға қолданылады. Заң жобасы мемлекеттік орган өкілдерімен, қоғам қайраткерлерімен және сарапшылармен талқыланды. Бірқатар санаттағы азаматтарға рақымшылық жасалса да, түптеп келгенде ондайлардың саны көп емес. Мәселен, жазасын өтеп жатқан бір ғана мүмкіндігі шектеулі жан бостандыққа шығады. Ал кәмелеттік жасқа толмай түрмеге түскен 52 адамның тек 12-сінің ғана жазасын өтеу мерзімі қысқартылады. Яғни, рақымшылық тізіміне іріктеу қатаң жүргізіледі. Десе де, бостандыққа шыққан азаматтарға қатысты күдік жоқ емес. Оны депутат Амиржан Рақымжанов өз сауалында ашық білдірді. Рақымшылық бойынша сотталғандардың бостандыққа шығуы қылмыс деңгейін артуына алып келмей ме? Өйткені бостандыққа шыққандар тағы да заңды бұзуға мүмкін ғой. Полиция органдары осы бағытта қандай шараларды жүзеге асыруды жоспарлап отыр? Рахмет. Сұрағыңызға рахмет. Жаңа баяндамада мен айтып кеттім, біріншіден рақымшылыққа жататын онша ауыр емес және ауырлығы орташа қылмыс қана қылмыс деген азаматтар. Енді босатылғаннан кейін бізде пробациядағы қызметкерлеріміз, жаңа учаскелік инспекторлар, ол азаматтардың бәрін профилактикаға қояды. Біріншіден, екіншіден жұмыс мәселелерін жаңада айтып кеттім, жұмысқа бәрін орналастыру керек. Енді үйлерінде, отбасында жұмыс деген жерінде ол біздің міндетіміз осы азаматтарды енді қарап профилактикалы жұмыстарды істейміз. Енді бағынбаса, онда бізде заңды түрде нормалар бар, сол бойынша оларды тағы да жауапқа тартамыз. Рақымшылыққа ілігетіндер тізіміне кәмелет жасынан асқан, бірақ бұрыннан мүгедек ретінде есепте тұрған баласы барлар да енгізілген. Бұған дейін тек мүмкіндігі шектеулі баласы 18 жасқа толмаған жағдайлар ғана ескерілетін. Ал парамен ұсталып, қылмыстық жауапқа тартылғандар амнистияға ілігеме. Қылмыстық атқару жүйесі комитетінің өкілі осыған қатысты түсініктеме берді. Жемқорлыққа жазған қылмыскарлардың, егер ол қылмыс жеңіл болса, орта жеңіл болса, егер залалы жоқ болса, олар коррупциялық қылмыскерлер ілінеді. Ал ауыр, аса ауыр қылмыс жасаған коррупциялық қылмыстар қалдырмайды. Жемқорлықтың жеңіл, орташа немесе ауыр қылмыс ретінде жіктелуіне тоқталсақ. Пара сомасы 30 айлық есепті көрсеткіш немесе 9 миллион теңге шамасында болса, айыпты 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Бұл орташа дәрежедегі қылмыс саналады демек. Мерзімі мен пара сомасы бұдан төмен жандарға қолданылатын жаза жеңілдеу бек мүмкін. Заңгер Сергей Уткиннің айтуынша, жемқорлыққа қатысты сотқа дейінгі тергеу ісі басталған жағдайда күдікті амнистияға ілінуі ықтимал. В самом законе, конечно, будет все это расшифровано. Заңның ішінде әлі де айқындалатын болады, бірақ амнистияның өзі нені білдіру мүмкін? Тергеу ісі сотқа дейін жетпей жатып, жемқорлық дерегі бойынша қылмыс дәрежесі орташа деп танылған жағдайда. Онда тергеуші істі сотқа дейін жеткізбей, күдіктіден алдымен рақымшылық жасалғанын қалай ма жоқ па соны сұрап алады. Егер күдікті бұған келіссе, онда қылмыстық іс тоқтатылады да күдікті амнистияға ілігеді, бірақ ол адамның өзін-өзі ақтау құқығынан айырылады. Демек, амнистияға іліккен айыпталушы өзінің бұрынғы жұмыс орнына, яғни мемлекеттік қызмет не құқық қорғау органдарына қайта жолай алмайды. Жалпы тәуелсіздікке қолы жеткізгелі бері елде жазасын өтеушілерге рақымшылық 8 рет жасалған. Бақтоптаева, Ержан Рахманберді, Хабар 24. Еліміз бойынша бүгінгі күнге дейін 811 ауылдық округте ауыл әкімдерінің сайлауы өтті. Ауыл әкімдерінің тікелей сайлау халық арасында, сонымен бірге саяси партиялар арасында зор қызығушылық туғызды. Нәтижесінде сайланған ауыл әкімдерінің 86%-ы саяси партиялардан ұсынылған үміткерлер. Ал 14%-ы өзін-өзі ұсынғандар болғаны туралы президент көмекшісі Ерлан Қарин атап өтті. Бүгін Алматыда өткен жиында ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері, сарапшылар мен саясаттанушылар ауыл әкімдерін сайлау барысын талқылады. Айта кетейік, сайланған ауыл әкімдерінің дені бұрын бұл қызметті атқармаған. Сараптама жүргізген әлеуметтік саяси зерттеулер орталығы мынадай маңызды мәселелерге назар аудару керек деп санайды. Бірінші кезекте ауылдық жердегі әлеуметтік жағдай, сол аумақтың ерекшелігі мен тұрғындардың саяси реформаға қызығушылығы қандай екендігі есепке алынуы тиіс деп отыр. Сондай-ақ, сайлау тетігін жетілдіруге қатысты да ой пікірлер айтылды. Айта кетейік, ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің алдағы 6-шы отырысында ауыл әкімдері сайлауының жалпылама қорытындысы шығарылады. Халықтың саяси қызығушылығын оятқан нәрсе, бұл өзін-өзі ұсынуға, өзін-өзі ұсынған үміткерлердің де ауыл әкімдігіне өтіп кеткені. Одан бөлек қазіргі билеуші партия, Нұр Отан партиясынан басқа партиялар, Адал партиясынан, ауыл партиясының үміткерлері де ауыл әкімдігіне сайлауға түсіп және жеңіп шыққанын да көріп отырмыз. Яғни бұл белгілі дәрежеде саяси плюрализмнің де бір көрінісі. Петропавлда бензин тағы да қымбаттады. Жүргізушілер көп тұтынатын АИ-92-нің 1 литрі 175-тен 186 теңгеге бірақ көтерді. Өңірде 106 жанар жағармай құю бекеті бар. Облыстық кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасы қызметкерлерінің айтуынша, бағаның өсуіне бензиннің бастапқы сатып алу құны әсер еткен. Қазақстандағы мұнай өңдеу зауыттары өз өнімін делдал компаниялар арқылы өткізеді. Сонымен қатар мұнай өнімдердің өзіндік құнына жол тасымалы мен салық қосылады. Бүгінгі таңда облыс бойынша 3800 тонна АИ-92 бензині бар. Бұл жеткілікті мөлшер, тапшылық жоқ. Өзге де жаңалықтар. Елордада қоғамдық көлікке арналған бас лейн жолақтары 26 аймаққа енгізілді. Осылайша қолданыстағы жолақтардың ұзақтығы 74 шақырымға жетті. Осыған байланысты қоғамдық және жедел жәрдем көліктерінің, сондай-ақ өрт сөндіру техникасының жүру уақыты 10 минутқа қысқарды. Елордада қоғамдық көлік жолағы 6 жыл бұрын пайда болды. Беслейннің арқасында автобустардың жолда жүру уақыты қысқарып, қозғалыс қауіпсіздігі күшейді. Қоғамдық көліктердің қатынау уақыты 20%-ке дейін артқан. Автобусные полосы введены на 7 участках Тасымалдау қабілетін арттыру қоғамдық көліктің ғана емес, жедел жәрдем көліктерінің, өрт сөндіру қызметтерінің, сондай-ақ ресми таксидің кедергісіз қозғалысын қамтамасыз ету үшін жасалған. Биыл қаланың 7 учаскесінде автобус жолақтары енгізілді. Олар Тұран, Қабанбай Батыр, Ұлыдала, Байтұрсынов, Нәжімеденов, Түркістан және Абылайхан даңғылдары мен көшелері. Беслайн жобасының арқасында қоғамдық көлік қозғалысының тиімділігі 25%-ке артты. Ал жол жүру уақыты 10 минутқа қысқарды. По поручению главы государства по проспекту Аблайхана нами... Мемлекет басшысы қоғамдық көліктерге арналған жолақтар бойынша көлік жүргізушілерінің қарбалас сағаттарынан тыс және демалыс күндері қозғалу мүмкіндігін қарастыру туралы тапсырма берген еді. Тапсырмаға орай Абылайхан даңғылы бойынша осы бастаманы енгізу туралы шешім қабылданды. Абылайхан даңғылы бойында Пушкин көшесінен Манас көшесіне дейінгі учаскеде пилоттық жоба түрінде уақытқа шектеу қойылған автобус жолағы енгізілді. Яғни қоғамдық көліктер үшін автомобиль жолағы ең қауырт шақтарда таңертең 7:30-дан 9:30-ға дейін және кешкі 5-тен 8-ге дейін қолданылады. Бүгінде елорда тұрғындарына 86 маршрут қызмет көрсетеді. Онда 860 автобус жүреді. Күн сайын 1,5 миллион рейс жасайды. Наргизбек Мағамбетова, Арман Ақшабаев, Хабар 24. Өскемендегі трамвай паркі ескірген. Жаңасын алу қымбатқа түсетіндіктен қолданыстағы вагондар шетінен жөнделіп жатыр. Орындықтан бастап тұтқасына дейін ауыстырылады. Өскемен трамвай паркі ұзақ жыл бойы жекенің меншігінде болды. Алайда кәсіпкерлер 20 жылдан астам паркты жаңартпаған. Рельстердің 80%-і тозған. 3 жыл бұрын шаһар басшылары кәсіпорынның бұрынғы иесімен соттасып, мекемені мемлекеттің балансына алды. Қазір коммуналдық меншік есебінде бюджеттен қаржыландырылады. Соған сәйкес мемлекеттік дотация есебінен тасымалдаушылар 10 шақырымнан астам рельспен байланыс желілері және электр жүйесінің тіректерін жаңартуды көздеп отыр. Биыл 3 трамвай жөнделеді. Қазір жаңа трамвай 220 миллион теңге тұрады. Бұл әрине аз қаржы емес. Сондықтан біз әртүрлі нұсқаларды қарастырып көрдік. Вагондардың шанақтарын сатады. Мәселен, Ресейде өндірілген шанақ 63 миллион теңге. Ал өзімізде жүрген трамвай вагондарын толық жөндеу шамамен 5 миллион теңге болады. Біз үшін осы нұсқа ең тиімдісі. Хабар агенттігінің қолдауымен өткізіп жатқан 100 шақырым плюс онлайн жүгіру жобасына елдің ең шалғайындағы азаматтар да қатысуға ниет білдіріп жатыр. Солардың бірі Қарағанды облысының Жаңаарқа ауданында тұратын Қарлығаш Жәкен есімді ұстаз. Бір айда 100 шақырым жүгіруге ниеттенген бойжеткенмен әріптесім Дәуренбек Бағдау тілдесіп қайтты. Қарлығаш Жәкен Жаңаарқа ауданында салауатты өмір салтын насихаттаушы ретінде жақсы танымал. Жақында ғана облыстық жарыста 28 шақырым жолды 3 сағатта жүгіріп өтіп, алғашқы жартылай марафоншы атаныпты. Алдағы 42 шақырым, яғни толық марафон жүгіру жоспары бар. Бұдан бөлек қасындағы командасымен бірге бір айда 100 шақырымды жүгіріп өтпекке де ниеттеніп отыр. Ең бастысы мен өз командамда міне осы жүгіретін балаларды денсаулықтары жақсы болсын деп аптасына 3 рет жұмыстан кейін жүгіретінбіз. Содан кейін ол кісілер опрос жасады, президент күніне қандай не болсын деп. Сонда 2 айда 100 километр плюс бүкіл республика бойынша. Соған регистрацияны көтіп, барлығымыз жасап, соған қатысып жатырық. Мен протоколды қарағанда 846, мен сол кет 236-ын шығым, қазір мұндан көп қатысып жатыр. Күнде-күнде мысалы регистрация әлі болып жатыр. Қарлығаштың жеке оқыту орталығы бар. Бұдан бөлек мектепте өзін-өзі тану пәнінен сабақ береді. Қызмет атқарған 5 жыл ішінде өзін-өзі танып қоймай, өз-өзін жеңуден қалай жоспар құруды да үйренген. Енді білгендерін әріптестерімен шәкірттеріне де үйретіп келеді. Бұл Қарлығаш мұғалімі облыстық челлендждардың барлығына қатысып, барлық сайыстарды қалдырмай, барлығынан жүлделі орындарға ие болып жүреді. Біздің оқушыларымызға үлгі етуге болады бұл ұстазды спорттық жағынан. Өте белсенді. Ол біз мұғалімдерімізге әрдайым көмек көрсетеміз, қолдау көрсетеміз, спортпен шұғылданғанға жаңағы зор жауапкершілікпен, үмітпен қараймыз. Бұл челленджге кез келген қазақстандықтың қатысуына болады. Ол үшін жобаға тіркеліп, мобильді қосымшаны көшіріп алу керек. Кейін 1-ші қазаннан 30-ші қарашаға дейінгі аралықта күнделікті шамасы келгенше жүгіріп, жалпы қосындысы 100 шақырым болса жеткілікті. Межені орындағандар 1,5 миллион теңгелік жүлде қорының 30-ына жолдамалады. Дәуренбек Бағдау, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, Хабар 24. Құрметті көрермен, біздің жаңалықтар осымен тамам. Аздаған жарнамадан кейін эфирімізді анығын айтқанда бағдарлама жалғастырады. Ардамыздан алыстамаңыздар.